Тымауға қарсы вакцинация науқанының алғашқы күнінде ақ нөмірі бірінші қалалық емхананың процедуралық бөлмесіне келушілердің қарасы көп. Тұрғындардың бірі бұл екпе түрін жылда алатынын айтса, енді бірі биыл алғаш рет қабылдап отырмын дейді. Алдым, я жаңа алып келді. Жоқ, бірінші рет алып отырмын. Жоқ. Білмеймін, қорқам әлі. А балдарыңыз жасай ма? Иә, жасап отыр олар. Вакцина алып келдік бүгін енді. Грипчен. Сол жыл сайын алып тұрамыз. Өзім екінші топтағы мүгедек. Нөмірі бірінші қалалық емханаға ресейлік Грипол плюс екпесінің 5766 дозасы келген. Вакцинация бүгіннен бастап тұрғындарға ақсыз түрде егіліп жатыр. Емхананың иммунолог дәрігері екпенің бірінші кезекте қандай санаттағы адамдарға салынатынын айтты. Бұл вакцинацияға жататын адамдар 6 айдан бастап, балалардан бастап, 18 жасқа дейінгі балалар, жоғарғы ересектер, диспансердің учетта тұрған ересектер, 60-тан асып кеткен қарт кісілер, және де жабық учреждениеде интернат, школ интернаттар, садиктердегі балалар жатады. Оның үстіне медработниктер жатады. Назар аударатын жайт, вакциналау оған қарсы көрсеткіштері бар адамдарға жасалмайды. Егер ағзада өткір вирустық инфекция болса, онда екпе алуға болмайды. Сондай-ақ созылмалы аурулардың өршуі кезінде де вакцинациялаудан уақытша бас тартуға тура келеді. Бұған қоса вакцинацияға дейін және кейін кейбір тағамдарды тұтынуға болмайды. Вакцинацияның алдында адамдар диета сақтау керек. Оның ішінде тамаққа жаңа тамақ енгізбеу керек, және де аллергия беретін тамақтар енгізбеу керек. Оның ішінде апельсин кіреді, жаңа орех кіреді, колы, чипсы, кирешкелерді жеуге болмайды, олар аллергия шығарады. Вакцина алғаннан кейінде 3 күн осы диетаны сақтау керек. Алкоголь ішуге болмайды, олда побочный действиялық келеді. Облыстың денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, бұл қыркүйек айының басында өңірге ресейлік вакцинацияның 98 мың дозасы жеткізілді. Ол үшін қазынадан 68 миллион теңге қаражат бөлінген. Препараттардың бұл көлемі облыс халқының 10% екпемен қамтамасыз етуге жеткілікті. Жанар Чапаева, Жаслан Жұбай, Тәулік.